Қарағанды облысында жедел жәрдем жүргізушісіне шабуыл жасаған ер адамға бүгін сот үкім кесті. Қылмыстық істі қарау барысында мәлім болғандай 27 қаңтарда Дәкебаев қоқыс шығарып жатып аулада жолды бөгеп тұрған көлікті көріпті. Балаға сөз айтып қоқысын тастаған ол қайтар жолда жедел жәрдем жүргізушісінің бетімен басына 3 рет және сол жақ қабырғасына 1 рет соққы жасаған. Салдарынан тізгіндегі азаматтың бас миы шайқалып, мұрын сүйектері сынып, денсаулығына орташа зиян келген. Дәкебаевтың кінәсі сот медициналық сараптаманың қорытындысымен, куәлердің айғақтары және оқиғаның бейне жазбасымен дәлелденді. Осылайша кінәлі азамат 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Ода бөлек ол 2 миллион теңге моральдық зиянды өтейді. Суд признает совершение уголовного правонарушения. Сот сотталушыны қоғамнан оқшауламай түзеу мүмкін емес деп есептейді. Сондықтан қылмыстық бап бойынша 2 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын тағайындау қажет деп тапты. Үкім әлі заңды күшіне енген жоқ.